сән әлемі дегенде көз алдыңызға Франция, Париж елестері сөзсіз. Сән сөздігінде мовитон деген ұғым бар. Француз тілінен аударғанда мовитон, яғни нашар талғам дегенді білдіреді. Көшеге шықсаңыз, киінудегі мовитонға мысалдар толып жатыр. Көбінесе киімгерде біз әдемілігіне емес, жылулығына мән беріп жатамыз. Ал біздің бағдарлама жылулықпен қатар сұлулықтың да сырын ашпақ. Бұл сән сөздігі сіздермен бірге Динара Кунафина. Адамдар, әлбетте, әйел адамдарға қарағанда киім таңдарда уақыттарын үнемдейді. Себебі олар үшін кеше киген қара шалбар мен ақ жидені кие салу қалыпты жағдай. Дегенмен, қазіргі таңда ер адамдар үшін жыл сайын, мезгіл сайын түрлі киім үлгілері шығуда. Ал қазіргі осы маусымда қандай киім түрлері трендте, бұл жайлы стилист Айдана Қалиевадан сұрап білейік. Қайырлы күн, Айдана. Күздің бұл маусымына арналған ер адамдарға деген сыртқы киімнің трендтерін айтып берсеңіз. Добрый день, Динара. Қайырлы күн, Динара. Ер адамдарға арналған сырт киім үлгілері өте көп. Әйелдерден еш кем емес десе болады. Көптеген тенденция бар. Биылғы күзде ерлерге рептилия, зебра сынды жануарлардың принті бар куртка, жилет киюге болады. Милитарист стиліндегі киімдер де осы маусымның басты тренді. Мен классикалық бірнеше сырт киім үлгісін дайындап қойдым. Ерлердің гардеробында жиі кездесетін киім ол пальто. Күн суығында киетін тобондыққа кіреді. Пальто өте әмбебап киім десек болады, себебі оны классикалық киімдерменде, кэжуал стильменде, немесе стрит стайлменде кие беруге болады. Бұл маусымда оверсайз, дафлкот пальтоларын киюге болады. Келесі сыртқы киімнің түрін ауа райы салқындаған кезде киюге болады. Іскер адамға мынадай классикалық үлгісін таңдауға кеңес беремін. Оған шарф пен бас киім болса, бір күндік аутфитіңіз дайын болады. Ал бұл тренч. Тренчтің ұзындығын бойыңызға қарай таңдайсыз. Костюмдермен киюге өте ыңғайлы, яғни іскер адамдарға өте жарасымды болады. Жоқ, ал іскер адамдарға арналған осындай принті бар киімдерді кию қаншалықты дұрыс? Ол адамның қалауына байланысты, егер өзіне ұнаса киюге болады. Бірақ әр жұмыс берушінің өзінің дресс-коды бар, соны ұмытпаған дұрыс. 2021 жылдың көзінде тор, сызық, түрлі геометриялық өрнектері бар киімдер сәнге енді. Кеңестеріңізге рахмет, Айдана. Жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Ерлер әлеміндегі сыртқы киімдер трендтерін айтып болдық, ал әлеметтік желілердегі тенденция жайлы не білесіз? Егер әдемі суреттер мен видео түсіру арқылы ғана контент жасау керек десеңіз, қателесесіз. Себебі қазіргі таңда бұқарамен тығыз байланыс орнату үшін әлеметтік желі міндетті түрде керек. Ал оны қалай жүргізу керек? Сән сөздігінен пайдалы кеңес. Заманауи коммуникация құралдары билік пен халықтың түрлі әлеуметтік топтардың арасындағы өзара байланыстың тетігі. Бұған дәлел жаңалықтың Instagram, Facebook, WhatsApp желілерінде тез таралуы. Билік өкілдерінің әлеуметтік желілер мен мессенджерлерге деген қызығушылығы 2012 жылы басталды. Бірқатар лауазымды тұлғалар сол жылдары әлеуметтік желілерден аккаунт ашқан еді. Осыдан 2 жыл бұрын президентіміз айтқан болатын. Саясаткерлер, мемлекеттік органның қызметкерлері, сол органдардың басшылары әлеуметтік желіде болу керек, ашық болу керек деп айтқан болатын. Ол бірінші факт, екіншісі, өздеріңіз білесіздер, осы пандемия келуімен жалпы тікелей офлайн қарым-қатынас коммуникация тоқтады, барлығы диджитализацияға өтті. Яғни, халықпен әкімнің арасындағы коммуникация тек қана онлайн жүргізілуде 90%-ды. Қазіргі таңда әлеуметтік желі арқылы халыққа қандай да бір мессенджді дұрыс жеткізу трендке айналды. Ел президентінен бастап, ауыл әкімдері де әлеуметтік желіде белсенді. Мамандардың айтуынша, саясаткер уақытының 40%-ын бұқарамен әлеуметтік желі арқылы байланысқа арнауға жетті. Өздерінің жеке эмоциясын, пікірін қоса отырып, 60% контентті жұмыс жайында жасап отыруға болады.
Қалған 40% ол енді қандай мемлекеттік органда істейтін адам болмаса да, саясаткер болса да, ол кісінің өзінің жеке өмірі бар, ол кісінің өзінің хоббилары да бар, ол да бізге кейде қызықты. Әлеуметтік желіде эмоциядан бөлек контенттің сапасына назар аударған жүн. Сондай-ақ саясаткер әлеуметтік желісін ашық сұхбат алаңына да айналдыра алады. Халықтан түскен қызу талқыланатын топ 10 сұрақ жасап, оған жауап берсе, өзінің ашық екенін тағы бір дәлелдейді. Аудиторияны шынымен де бөлу керек. Инстаграмда біз білеміз, енді ол лайфстайл аудитория дейміз ба, біз ол жерге барамыз, миымыз демалту үшін, әдем суреттер қарау үшін, бір ақыл кеңес көру үшін. Ал нағыз экспертизаны білу үшін мен мысалы өзім Фейсбукқа барамын. Твиттерда бір қысқа да нұсқа бір жариялаулар үшін ғана барамын. Сондықтан менің ойымша саясаткер үш парақшада да болса. Әлбетте, әр әлеуметтік желінің өзіндік ерекшеліктері бар. Ақпаратты жедел жеткізу үшін саясаткер де аудиторияны алдын ала анықтап алып, соған сай контент жариялау тиіс. Бір депутат болсаңыз, депутат деген кім? Деп қысқа да нұсқа жастарға айтып отырса. Мысалға, заңды кім қабылдайды деп органдардың жаңа иерархия түрде тіпті айтып беріп отырса. Ода енді күлкінішті ештеңе жоқ та, мысалы көбісі ой, тиктокқа барып билеу керек деп ойлайды. Негізі олай емес. Тиктокта да жаңағы жас, мысалға менің 16 жастағы сіңліме сондай ақпарат берсе, мысалы президент деген кім, депутат деген кім, мәслихат пен мәжілістің айырмашылығы неде, мысалға министр деген кім, әкім деген кім. Сондай қарапайым ақпаратты аптасына бір рет вирусный видеомен жасап отырса, неге ондай істемеске кеткен жастармен де бір нәрсе істеу керек. Саясаткер қай әлеуметтік желіде белсенді болса да, ең бастысы ашық болғаны абзал. Ер адамның табысқа жетуінің 40% оның имиджіне тікелей байланысты. Іскер адам үшін іскерлік образды дұрыс таңдай білген жөн. Бүгінгі біздің қонағымыз өзінің ісімен де әрі стилімен де ерекшелене білген экс-депутат, Қазақстан Республикасының құрылысшылар одағының төрағасы Талғат Файзуллаұлы Ерғалиев мырза. Талғат Файзуллаұлы, біздің бағдарламамызға қош келдіңіз. Жалпы сіз өзіңіз бизнес кэжуал стилді ұстанады екенсіз. Осы іскерлік адам үшін қоғаммен тығыз байланыс орнату үшін бұның қандай маңызды рөлі бар? Енді біз тұрмысамыз, өйткені мысалы күнделік жұмыста енді жеңіл сондай лайықты киімдерді қолданамыз, ал бір ресми сондай маңызды мәселелерге келсек, кездесулерге келсек, онда әрине классика. Демек қоғамға байланысты, қоғамға байланысты, дресс кодқа, жалпы дресс кодқа бағынасыз ба? Әрине, міндетті түрде ол қажет. Кейбірлер енді мысалы қайда барса да сол бір киім киіп барады, мен оларды кішкене шын айтсақ түсіне қоймаймын. Сіздің осы киім кию стиліңізге инстаграмның да тікелей әсері бар сияқты. Себебі инстаграм парақшасында сізде 100 000 фолловер, яғни оқырманыңыз бар екен. Бұл жерде сіз арнайы контент жоспармен жүресіз бе, әлде өз білгеніңізбен бөлісесіз бе? Осы 11 жылдан бері біз Фейсбукта болдық, бірақ осы инстаграмда ақырғы 3-4 жылда дамыта бастадық. Сондықтан тиктокта да жүрміз. Тиктокта да өзіміз екі жаңағы адресім бар. Сондықтан ол да қажет, өте қызық контент. Оны өзіміздің жаңағы көмекшімен бағдарламамыз бар, жоспарымыз. Оған планға жазамыз, не істейміз деген. Мысалы біз негізі осы жұмаға арналған жоспарымыз. Сол жоспарға байланысты лентаға қайсысын жаңағы сторисқа шығарамыз, қайсын қажет емес Фейсбукқа арнаймыз, Фейсбукқа сонда қосамыз дегенде өзіміздің жоспарымыз бар. Соны ақырын-ақырын сол қарай дамытамыз. Ал егер осы жұмысқа адам қабылдайсыз, негізі қазір көп адам сыртқы келбетке де ішкі біліміне де қарайды. Осы сыртқы келбетке келетін болсақ, адам қандай образда болу керек сіз үшін және ол қаншалықты маңызды? Мен арғашанда өзім жұмыскерлеріме айтамын, сіздер арғашанда мынау сыртқа барғанда кісілермен кездескенде шаштары мысалы дұрыс болу керек, енді адамның есі дұрыс болу керек әйтеуір. Соны арғашанда айтамын, өйткені ол адамның және өз жауапкершілігі, ол адамның жаңағы басқа маңайдағы кісілерді сыйлау. Сондықтан ол жаңағы ең бірінші орысша айтқанда встречает поддержка дегендей, сондықтан ол енді маңызды бар, арғашында үйретемін оларды. Көп рахмет ақылыңызға, бүгінгі сұхбатыңызға да рахмет, жұмысыңызға толағай табыс тілеймін. Сізге рахмет. Сәнді болу бұл тренд қуу емес. Трендті де талғамға сай ыңғайлауға болады.
Құрметті көрермен, сәнді болғыңыз келсе, сәнсіздігін жіберіп алмаңыздар. Келесі эфирде жүздескенше.